ортасында екі жасар қызын далаға тастап сүтіп, кейін өлі денені пешке жағып жіберген қаныпезер ана мен оның азаматтық некедегі күйеуіне қатысты сот отырысы басталды. Осыдан бір жарым жыл бұрын болған жантүршігерлік қылмысты жасаған ерлі-зайыптылар сотының алғашқы тыңдалымында күдіктілер мен куәгерлерден жауап алынды. Аталған іс бойынша күдіктілерге конституцияның адам өлтіру, қылмыс жасыру және ұрлық баптары бойынша айып тағылып отыр. Алдын ала тергеу шараларының нәтижесі бойынша баланы күйеуі өлтіріп, әйел оның қылмысын жасырған. 34 жастағы Владимир Зеленый алғашқы сот отырысында жасаған қылмыстарын бүгін шегесіне дейін айтып берді. Бірақ күдікті бүлдіршінді далаға тастаған мен емес әйелім деп тағылған айыптан жалтарып отыр. 2 февраля мы покинули Ардаты. Ақпанның екісі күні біз Ағадырда қыстақтан Қарағандыға келдік. Күн боран болғандықтан біз балаларды алып саяжайға қонамыз деп шештік. Кешке таман Евелинаны, әйелім Данилды көтеріп, саяжайға қарай шықтық. Қолымда ауыр сумкалар болғандықтан Ильяна олымды маған беріп, қызды кезекпен көтерейік деді. Мен олымды арқалап, артыма қарамай саяжайға қарай жүре бердім. Тек үйге келген соң ғана Евелинаның жоқ екенін байқадым. Әйелім оны далаға тастап кетіпті. Владимирдің сөзінше саяжайға жеткен соң ол әйелін далаға қалған баланы алып кел деп жұмсаған, бірақ күннің борандығын сылтауратқан Ильяна қызына келуден бас тартыпты. Олар саяжайға түнеп шыққан соң ертесіне түк болмағандай сүп қалған бүлдіршінің денесін әкеліп 5 сағат бойы күлге айналғанша пешке жаққандығын айтады. Денені әкелген соң әйелімен не істейміз? Қар қалың, денені көме алмайтынымызды айттым. Мен түрмеге отырғым келмейді деді. Ендеше жағудан басқа амал жоқ дедім. Сөйтіп өзара ақылдасып пешке жағып жердік. Осылайша сот процесінде Владимир Зеленыйдың берген жауаптары тергеу материалдарында көрсетілген мәліметтерге қарама қайшы болып шықты. Сотталушы, яғни Евелинаның туған анасы Ильяна Драган тергеу барысында азаматтық күйеуінің бүлдіршінді үстіне секіріп өлтіргенін айтқан. Келесі күні ол баланы саяжайдағы үйге әкеліп, туу туралы куәлігімен бірге пешке салып жіберген. Сондай-ақ бұл сот отырысы барысында бірқатар куәгерлерден де жауап алынды. Сұмдық оқиғаны бірінші болып білген сотталушылардың ортақ таныстары да өгей әкенің шынымен де екі жасар Евелинаны жақтырмағандығын растап отыр. Ильяна сказала, что отдала ее. Ильяна Драган бұл қылмысы туралы маған айтты. Баланы күйеу өлтіріп, маған көрсетпей өлтіріп жіберді. Содан кейін аузыңнан шығарсаң, көресіні көрсетем деп күйеуім қорқытты деді. Оның Ильяна мен қызын үнемі сабайтынын мен де көргенмін. Тіпті бірде баланың қабырғасында сындырып қойған. Бұл қылмысқа байланысты сот сәлі жалғасатын болады. Алдағы отырыста баланың анасы Елена Драганнан жауап алынатын болады. Айта кетейік, күдіктілердің Евелинадан бөлек ортақ ұлдары бар. Қазір ол балалар үйінде тәрбиеленіп жатыр. Ал туған баламның өліміне кінәм жоқ деп ақталған әйел қылмысты жасырған үшін 10 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айта кетейік, ерлі-зайыптылар бұрын да адам өлтіріп түрмеге отырып шыққан екен. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.